Баршаңызға сәлем достар, бүгін Бравл Старс ойнайтын боламыз. Сіздер PlayZ арнасындасыздар, арнаға тіркеліп кетіңіздер, қоңыраушаны басып кетіңіздер, ойынымызды бастайық. Достар, Бравл Старста жаңа обновление болды, бізге осындай жаңа скин берді, көріп кетейік. Мінекей достар, астральный кольт бізге осындай дерзкий скин берді. Жалпы кольтке скиндер өте көп, және бұл да осындай өте әдемі скиндердің бірі. Жарайды, қазір біз осы кольтпен ойнайтын боламыз. Ең алдымен магазинға кіріп кетейік. Магазинде пропас пайда болды. Оны бізге донатқа ұсынып жатыр. Одан кейін бұл жерде жаңа боец Финкс пайда болды. Мінекей достар, Финкс өте күшті боец. Біз оны 4 күннен кейін ашатын боламыз. Мына жерде Бразилияға келіңіз дейді. Бізге карнавальная Мэндидің скинін ұсынып жатыр. Мінекей достар, карнавальная Мэнди. Скин өте әдемі, өте керемет. Тағы да бұл жерде карнавальная Пайпер дейді. Мә достар, бұл да өте әдемі, өте тамаша скин. Одан кейін бұл жерде особай акциялар ұсынып жатыр. Және өте көп гиперзарядтар бар екен. Я достар, басқа магазинде қызық жоқ секілді. Ендеше шығайық бұл жерден ранговый бойға кірейік. Мінекей достар, жаңа ранговый бой. Біз қазір алмазная лигада жүрміз. Дәл осы жерден бізге жаңа скин берген болатын. Бізге ранговый бойды ойнап, кольтты дамыту керек. Жарайды, шығайық бұл жерден событияларға кірейік. Бұл жерде испытание чемпионата болып жатыр. Столкновенияға жаңа трио режимі қосылды. Қазір біз осы событиялардың бәрін ойнайтын боламыз. Ендеше столкновениядан бастайық. Ал кеттік достар, одиночное столкновение. Қазір біз кольтпен ойнайтын боламыз. Кеттік ендеше. Бірден банкаларды алып кетейік. Әдеттегідей центрге қарай бірден барайық. Және осы жолы центрде жәшіктер жоқ қой. Жарайды, біз енді қайткенмен де 4 банка алып алдық. Ана жерде Лили. Және мына жерде Динамайк дейді. Біз алып кетеміз ба? Достар, ана жерде Лили бар екен. Кішкене бізді қорқытады. Бірақ біз бір жаққа қашып кетті, достар, үстіге қарай қашып кетті. Енді Лилидің гаджеті өте мықты. Бізде 5 банка және қазір 5 боец қалды. Біз қазір күте тұрайық. Осылай. 3 боец қалды. Енді білмейміз қалай болатынын. Бірақ мына жерде 9 банкасы бар екен. Карделиустың. Мына өте қауіпті енді. Қазір тағы бір боец бол керек осы жерде. Және тағы да бір боец. Қаяқта тығылып тұр екен ол. Қазір енді байқатпай шығып қалуы мүмкін. Ана жерде екен ғой. Ол жерде де Лили болыпты. Қазір біз осылай гаджетті қолданып алып кетейік. Айтпақшы достар, гаджет шексіз екен. Яғни біз енді гаджетті қанша қолдансақ, сонша қолдана алады екенбіз. Достар, өкінішке орай екінші орын алдық. Бірақ сонда да ана жерде енді Карделиус өте мықты болды. Жарайды, шығайық бұл жерден. Қазір біз басқа события ойнап кетейік. Енді қазір біз парное столкновение ойнап кетейік. Кеттік. Ал кеттік достар. Парное столкновение. Кеттік ендеше. Бұл жерде напарниктерден Леон. Кеттік, бірден центрге барайық. Және бізде гаджет шексіз. Біз оны қанша қолдансақ, сонша қолдана аламыз. Негізі өте жақсы обновление. Және Леон не істеп жатыр ана жерде? Мына жерде де осы банканы алып кету керек. Мына жерде кольт.
Жарайды, бізде 3 банка негізі нашар емес, бірақ меніңше бізге осылай күте тұру керек. Енді Леон ана жерде бірден атакаға шықты. Қазір мына жерде бір кольт бар екен. Мә, достар. Леонды алып кетті. Күте тұрайық осылай. 4 команда қалды. Бәрекелді, Леон шықты. Қазір біз Наниді алып кеттік. Және мына жерде 8 банкасы бар екен. Мә, достар, енді базар жоқ. Біз қазір енді шынымен де өте жақсы ойнап жатырмыз. Бірақ, енді қайтсек те топ 2-ге кіру керекпіз. Қазір мына Пайпер өте қауіпті. Мә, достар, мінеки енді өте қауіпті осы Пайпер. Қазір әзірге белгісіз. Шынымен де өте қызық столкновение болайын деп тұр. Мә, 8 банкасы бар мына жерде кольтті. Және біз алып кеттік кольтті. Леон алып кетті. Базар жоқ. Біз қазір мына Пайперді алып кетеміз. Және болды, біз негізі ұттық. Достар, өте күшті ойнадық. Шынымен де өте күшті ойнадық. Ұтып кеттік. Шығайық бұл жерден. Қазір біз басқа столкновение ойнайық. Ендеше трио столкновение ойнайық. Кеттік. Ал кеттік, достар. Тройное столкновение. Бұл жерде 4 команда. Және бізде напарниктерден Гром, Динамайк. Ендеше жақсылап ойнаймыз деген ойдамын. Бізге бірден ана жерде атака жасап жатыр. Мына жерде Карделюс бар екен. Шынымен де өте қауіпті. Бұл жерде абайлап ойнау керек. Жарайды. 9 банкасы бар екен. Енді өте қауіпті. Бізге қалайда тірі қалу керек. Қазір енді біз тым болмаса топ 2-ге кіру керекпіз. Жарайды, кеттік ендеше. Кішкене ақырындау және абайлап, солай жақсылап ойнау керекпіз. Өкінішке орай кольттың денсаулығы өте аз. Және тағы да Громды алып кетті. Мына Белл енді шынымен де өте қатты қорқытып жатыр. Одан кейін 16 банкасы бар екен. Достар, енді бұл жерде амал жоқ, біз ұтылдық қой. Енді шынымен де өте қиын. Біз достар, енді болмады. 16 банкасы бар екен. Бірақ біз қайткенмен де топ 2-ге кірдік. 2-ші орынды алдық. Жарайды, шығайық бұл жерден. Бәрекелді, өте жақсы ойнадық. Қазір біз басқа события ойнап кетейік. Ендеше бролбол ойнайық. Кеттік. Ал кеттік, достар. Бролбол. Кеттік ендеше. Напарниктерден Мортис және Лу. Өте ерекше карта екен. Бұл негізі жаңа карта. Қазір енді мына... Мен атын ұмытып қалдым, осы байытсын. Бірақ мына Мортисті алып кету керекпіз. Және қателеспесем, бұл Сэм. Бұл енді өте мықты бравлер. Сэм. Және қазір бізге гол соғу мүмкін ғой. Бәрекелді, өте жақсы қорғадық. Біз қазірдің өзінде өте жақсы қорғадық. Енді мына Мортис өте пысық екен. Ультаны кішкене дұрыс қолданбадық. Ендеше пас берейік Луға.
Иә, Лу гиперзарядпен ультасын қолданды. Бірақ бізге гол соғу керек қой. Бәрекелді. Мінекей достар, бірінші гол. Лу соқты. Бізде гиперзаряд бар, енді ульта жинау керек. Кеттік, енді ойын шынымен де қызуда, яғни шынымен де өте қызық болып жатыр. Я, мына жерде Мортис та енді кішкене қашып жатыр әрине, бірақ я, қазір біз болды. Екінші голды да соғамыз. Кәнекей. Болды. Екінші голды соғайық. Бәрекелді. Мінекей достар, екінші голды соғып кеттік. Өте керемет ойнадық. Біз тағы да звездный игрокпыз. Ендеше шығайық бұл жерден. Қазір біз басқа события ойнайық. Ендеше захват кристаллов ойнап кетейік. Кеттік. Ал кеттік достар. Захват кристаллов. Бұл да өте күшті режимдердің бірі. Бұл жерде де осындай ерекше карта екен, яғни жаңа карта. Я, өте керемет. Бізде напарниктерден Мортис және Эль Примо. Қарсыластарда бұл жерде 8 бит және Спайк бар екен. Бұл жерде енді шынымен де қиын болады. Қанекей, Эль Примо бүкілін жыртады енді қазір. Я, өкінішке орай болмай жатыр. Достар, енді кішкене тупить етіп жатырмыз. Тезірек тірілейікте бізге 10 кристалл жинап алу керек. Және Мортис әрине өте жақсы ойнап жатыр. Бір жағынан біз де өте жақсы ойнап жатырмыз, я. Бүкілін алып кеттік. Енді Пайперге әрине жол бермеу керек. Мінекей Пайперді де кішкене енді қалды алуға. Бізге ульта, я, жинадық. Қазір біз енді гиперзаряд пен ультаны қолданатын боламыз. Және біз оны осы 8 битке қолданамыз. Жарайды, енді Мортис алып кетті әрине. Бірақ бізде 13 кристалл. Біз қазір енді қорғаймыз әрине. Мына темный лордта енді... достар, мынау... не болып кетті өзі? Бізді алып кетті ма ана жерде? Мына жерден шынымен де өте мықты болды. Я, Пайпер шынымен де өте мықты ойнап жатыр. Бізде 10 кристалл. Қазір, я, бәрекелді. Эль Примо қашып кету керек. Жарайды, енді қайткенмен де шынымен де өте қызық болды. Және біз өте жақсы ойнап кеттік. Жеңіске жеттік. Өте жақсы ойнадық. Шығайық бұл жерден. Қазір біз басқа события ойнайық. Ендеше біз қазір ограбление ойнап кетейік. Кеттік. Ограбление. Ал кеттік достар. Ограбление. Бұл жерден напарниктерден Джесси және мен мына поездың атын ұмытып қалдым. Жарайды. Қайткенмен де біз қазір қарсыластардың сейфін бұзатын боламыз. Және мына жерде Дэрил күтіп отыр ғой, бізді. Дэрил өте ақылды екен. Мына Дэрилда енді... Жарайды, ана жерде Джесси шынымен де бүкілін жыртып жатыр. Я, бізге осы сейфті сындыру керек. Мына сейфке енді барынша урон жасау керек. Жарайды, енді барынша жасадық. Бірақ біз қазір енді өзіміздің сейфімізді қорғау керекпіз. Және мына жерде шөптің арасында әрине өте қауіпті. Мына Дэрилда енді бізді күтіп отыр.
бір жағынан мә достар, енді меніңше ұтылатын секілдіміз. Мә енді кішкене ғана қалды, әрине. Жарайды. Қазір барынша тырысайық. Негізі біз ұту керекпіз, иә? Иә, достар, Джесси алып кетті. Өте жақсы ойнадық, өте қызық болды. Және біз өте тез ойнап кеттік. Иә, Джесси шынымен де өте жақсы ойнады. Звездный игрок болды. Жарайды, шығайық бұл жерден. Ендеше қазір басқа события ойнайық. Қазір біз енді нокаут ойнап тастайық. Кеттік. Ал кеттік, достар, нокаут. Бұл да өте ерекше карта. Бұл жерде напарниктерден Байрон және Динамайк. Біз қазір бірден осылай гаджетті қолданып мына стеналарды бұзып тастайық. Иә, бұл жерде шынымен де өте мықты боецтер қарсыластарда. Оларда енді Гром, Мистер Пи және Брок. Иә, бұлар шынымен де өте мықты. Байрон базар жоқ, біздің денсаулығымызды шынымен де көтеріп берді. Қазір енді атака жасайық. Бізге мына Мистер Пиді алып кету керек. Бәрекелді. Қазір мына Громда енді... достар, енді Гром өте жақсы ойнап жатыр. Қазір бізді алып кетуі мүмкін. Болды, достар. Біз тірі қалдық. Және Громды алып кеттік. Кеттік ендеше, екінші раунд. Брок бірден өзінің ультасын қолданды. Бірақ біз әрине ұтамыз осы жолы да. Бізге... не болып жатыр өзі? Ох, достар, алып кетті, иә? Иә, Гром өзінің ультасын қолданды да алып кетті. Достар, енді осы жолы болмайтын секілді. Қазір Динамайк енді... білмеймін, ұтылатын шығар. Иә, бұл жерде шанс жоқ. Енді Мистер Пи да, Брок та өте жақсы ойнайды. Жарайды, соңғы раунд. Енді осы жолы жақсылап ойнайық. Иә, өте қиын раунд. Жарайды, жігіттер, кәнекей, мықтылап ойнап тастайық. Біз Брокты алып кеттік. Және міне осы Мистер Пи мен Гром ғана қалды. Бәрекелді. Мінекей, достар, болды. Өте жақсы ойнадық. Иә, шынымен де өте мықты ойнадық. Команда болып. Ендеше шығайық бұл жерден. Қазір басқа события ойнайық. Ендеше Brawl Ball 5-5 ойнап кетейік. Кеттік. Ал кеттік, достар. Brawl Ball 5-5. Иә, бұл жерде өте көп боецтер бар екен. Бұл жерде де Кольт бар екен қарсыластарда. Достар, енді бұл да өте әдемі карта. Сондай жаңа карта. Осындай жаңа карталардың пайда болғаны өте жақсы. Және бұл жерде стена өте көп екен. Негізі Кольтке әрине стена көп, карталар аса қатты жараспайды. Яғни бұл жерде ойнау кішкене қиындау болады. Және бізге қазір гол соғу керек. Және маған қазір әрине өте қатты гаджет керек. Бірақ кішкене тупит еттік. Қазір бірден тірілейік.
Кет дегендеше біздің қақпамызға жақындады. Және біз өте жақсы сейф жасадық. Я, достар, осылай болып жатыр. Матч осылай қысық болып жатыр. Жағынан мына стеналарды енді шынымен де өте қатты кедергі келтіреді. Және бұл жерде, мына жерде бонын миналары. Я, бір жағынан шөптер де өте көп. Және тығылып қалуға болады. Бірақ мына жерде қайтадан бонын миналары енді шынымен де өте қатты кедергі келтіреді. Кәнекей, бірден тірілейік. 35 секунд қалды. 0-0 әзірге. Қазір мықтылап гол соғып тастамасақ, енді пас беріп. Кәнекей, мен былай пас берейін. Мен қазір осылай гаджетті қолданып алып кетейік. Қақпаны сындырайық. Бәрекелді, бірақ достар, енді кішкене ғана қалды. 5 секунд қалды. Ал кеттік, достар. Қосымша уақыт берді. Біз қазір енді ұтылып қалсақ, енді өте өкінішті болады. Бізге ұтылуға болмайды. Бізге қайтсек те ұту керек. Кет дегендеше кеттік. Кімде ульта бар? Бір жағынан мына Розада енді өте жақсы ойнап жатыр. Достар, мына жерде допты теуіп жіберейік. Қазір 0-0 болатын секілді. Мен пас бердім. Кәнекей, енді кішкене ғана қалды. Достар, болмайтын секілді. Енді 15 секунд қалды, әрине. 0-0 болатын секілді. Бірақ біз қазір қорғау керекпіз қақпаны. Кәнекей, достар, өкінішке орай соға алмадық голды. Бірақ сонда да бұл өте қызық болды. Шынымен де өте жақсы ойнадық. Әрине барынша тырыстық. Шығайық бұл жерден. Ендеше осы брол болды тағы да ойнап кетейік. Кеттік. Ал кеттік, достар. Брол бол. Осы жолы ұтамыз деген ойдамын. Кет дегендеше бірден алдыға қарай шығайық. Және бұл картаға әрине дальниктерді алған дұрыс. Қазір біз осы гаджеттің көмегімен осы картаны ашайық. Бұл жерде бірден гол соғып кетті. Енді Фрэнк соғып кетті. Қазір мына Фрэнкті алып кетейік. Негізі жақсы ойнап жатырмыз, бірақ бізге гол соғу керек қой. Менше соғатын секілдіміз. Бәрекелді, біздің команда соғып кетті. Және біз әдеттегідей мына Фрэнкке ульта жинап, гиперзаряд жинап алайық. Бірақ болмай жатыр, біз тимей жатырмыз. Қазір біз әрине ашып жібереміз қақпаны. Кәнекей, Биби соғатын секілді. Мінекей, өте әдемі гол болды. Биби шынымен де өте жақсы соғып кетті. Біз де өте жақсы көмектестік. Шығайық бұл жерден. Осымен ойынымызды аяқтайық. Видеоға лайк басып кетіңіздер, каналға тіркеліп кетіңіздер, комментарийға өз пікірлеріңізді жазып кетіңіздер. Мен сіздерге бар жақсылықты тілеймін. Сау болыңыздар.